Ассалаумағалейкум жігіттер. Алматы қаласында неміс автокөліктер шетелден келген двигательдер. Мына моторды білу үшін мына номерге хабарласыңыздар. Айдар деген жігіт. Мына, по-моему, 2D3 просто контейнермен тиегенде опилка салады, май болмасын деп соңғы. Неміс көлікке машина мотор іздеп жүрсеңіздер, осы номерге хабарласыңыздар. Міне ішіндегі состояниесі көрініп тұр. Басқа да Passat, Polo, Volvo да бар, Volvo'ның түрлері бар. Осы номерге хабарлассаңыздар, толық ақпарат осы жігіт береді. Алматы қаласында. Басқа қалаға отправка бар.